Өткен аптада болған қатты жаңбыр салдарынан саяжайлардың бірі электр жарығы сөнген. Тұрғындар бір аптадан бері шешімін таппаған мәселен айтып шағым білдірді. Әріптесім саяжайдағы тірлікті көзімен көріп келді. Бұл қаламыздағы Нокин көшесіне жақын орналасқан саяжай. Мұнда шамамен 50 үй бар. Жергілікті тұрғындар көгілдір отымен қамтылған, ал орталық суға әлі қосылмапты. Жолын айтсақ, жаңбырдан кейін жүруге келмейді дейді тұрғындар. Бұл алдай жарықсыз отырғандарына бір апта болды. Сонымен отырамыз тастай қараңғы жерде. Сосын зарядкамызды өліп қалды, немізді, немізді, соткамызды. Жетісінен бергі аты жоқ, кеше ақшасын жинап алып та, артынан сөндіріп тастады. Төліп тұрмыз ғой, қалдырмай бәрінде. Не себептен деп жатыр? Білмеймін ол жан, не себептен. Бірақ жаңағы неткенде құттай сөндіріп, ақша осыны 500-ден неден жинап алады, 300-ден пациен жинап алады. Міне бір светті момент сөндіреді, ақша жинайды. Беріп жатырмыз, кімге жинап жатырмыз, кімге беріп жатырмыз білмейміз біз. Кімге беріп жатырмыз, не істеп жатырмыз. Жинайды, алып кетеді, барлығы келседі, амал жоқ, светті қосу керек, әйтпесе қоспайды. Ішінің майы бітіп қалды, бірдеңе бітіп қалды. Біздің айына бар ғой, светке төлегеніміз басқа, үстіне қосымшамыз басқа. Бізде светтің несі мысалға 19 ба сондай. Мына дачный участокқа қымбат, ауылдық жерге қарағанда, иә? Біздікі қымбат. Сонымен төлейміз, бір айға біз 4000-5000 төлейміз жаққан кезде. 4000-5000 төлейміз, үстіне еще төлейміз. Не дейді, электрикке дейді, оны береміз. Жинағаным, менің жинағаным айлығым дейді, оған береміз. Сол кезде біз 6000-ға кетіп қаламыз. Сонда біздің мұң мұқтажымыз қаяқта, дым, свет дегенде бізге жәрдем бермейді ешкім. Біз мәселені мән-жайын анықтау үшін саяжай алабының төрағасымен сөйлесуді жөн көрдік, бірақ ол үйінде болмай шықты. Белгілі болғандай саяжай әкімдіктің емес жеке меншік иелерінің құзырында. Сондықтан саяжайға электр энергиясы жеке серіктестіктен тарайтынын айтады. Саяжайдағы электр энергиясына қатысты мәселе бұрыннан бар. Себебі ондағы құрылғылардың барлығы тозығы жеткен. Жаңартпаса болмайды. Осы ретте саяжай алабының төрағасы да белсенді болу керек. Өсіп кеткен тал теректерді уақытында қимаса, ол да бағанадағы электр сымына кедергі келтіреді. Бұл мәселе алдағы уақытта тағы туындамасы үшін жүйелі жұмыс керектігі белгілі болды. Айтпақшы, бір аптадан бері жарықсыз отырған саяжайға бүгін түстен кейін жарық берілді. Дархан Мектебай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.